Ауғанстан астанасында да аласапыран Кабулдағы ақышы елшілігінің жанында жарылыс болған. Соңғы мәліметтерге қарағанда қастандықтан 8 адам қаза тауып, 22-сі жарақат алды. Жергілікті арналардың хабарлауынша жарылғышы елдегі НАТО жауынгерлері өт бара жатқанда іске қосылған. Алдын-ала болжам бойынша қастандықты жанкешті жасаған. Іле-шала оқиға орнына төтенше жағдай қызметі мен арнайы мамандар келіп, аумақты қоршауға алды. Әзірге қастандықты кімнің жасағаны белгісіз. Айта кету керек, Ауғанстанда қастандық шабуылдар жиі жасалады. Олардың көбін елдегі Талибан лаңкестік қозғалысы мойындайды.